Мам, мынау кімнің комнатасы? Бұл біздің қызымыздың, Айымдікі. Мам, мына жақта подарка сондай күшті. Мам, мен мына жақта ба? Уа, сондай күшті. Иә, ары қарай кімдікі? Бұл Даярдікі. Түсінікті. Ал мынау кімдікі? Бұл сенікі. Вау! Мама, Кайланікі қайда? Ол астында. А, жарайды. Кайла, қазір біздің оқулықтарымыз қайда? Жарайды. Сосын почтадан келетін шығар, папа бір жаққа тығып қойды. Жүр, Кайла, ары қарай көрейік. Так, мына жақта мама, папанікі шығар. Вау, сондай күшті мыналар. Жарайды, мына жақта мамалар ұйықтайды. Вау, не? Мынау, мынау, вау! Мен всегда осындайды мечтала. Вау, сондай күшті, Кайла, сен мына жақта көрінбейсіңдер. Мына жақта даже прятки ойнауға болады. Ну, точно Айымды ешкім таппайды, иә, Кайла? Ох, енді осы үйде күшті тұратын болатын болдық қой. А то бұрынғы квартирада ештеңке де сыймайды, ешқандай да прятки, ештеңке ойнауға да болмайды. Вау, мынау не? Вау, мынау балкон, біздің балконымыз, ва. Ой, мынау почему-то дұрыс емес жазылған. Ладно, мама айтады ғой. Вау, сондай күшті, бәрі көрініп тұр. Жарайды, Кайла. Мен қазір, менің киімдерім басқа жақта, сондықтан сен осы жерде әлі отыра тұр. Саған осы жерде ұнай ма? Бұл маған да ұнайды. Вау, сондай күшті.